Әскери өмір темірдей тәртіпті талап етеді. Темірдей тәртіпке бағынған әскерилердің әзіл әңгімесі. Қазақстан жер үшін жаным беретін, қанекім бар жігіттер бізге еретін. Біз жауынгер ұлттық ұланың, отан сөзі жүректе әркес тұрады. Адымда, адымда, саппен адымда, Қазақстан кен байтақ мәңгі тұрады. Құмының күні құйма алтында қымбат қазақ елі, ассалауму ғалейкум. Рахмет сіздерге, құрметті жауынгерлер, я құрметті біздің көрермен. Өздеріңіз аңдап білгендей, ертең бізде 7 мамыр отан қорғаушылар күні. Мінекей біздің студиямызда бүгін сарбаздар адымдағанда нәлініңізді қалатын кержет киген сарбаздар ұйымы отыр. Қош келдіңіздер. Бүгінгі бағдарламаның тізгіншілеріміз Мысқын Нартай, Әкемет Аралбай және менің әріптесім Ерамгүл Мәдәлі. Иә, арма ардақты ағайын, ертең 7 мамыр отан қорғаушылар күні. Қазақта ер елінің қорғаны деген жақсы сөз бар, Нартай. Сені және теледидар алдында отырған барлық ер азаматтарды келе жатқан мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтағымыз келеді. Және біздің қорғанымыз болып жүре берулеріңізге тілектеспіз. Бәрекелді, біз енді барынша тырысамыз. Атқа қонып жүрген, атшалын тартып мінген азаматтың барлығы біздің азаматшаларымыздың атқа отырмауына, еліміздің басына күн тумауы үшін барымызды саламыз деп біздерде уәде етеміз. Олай болса, біз алдымен біздің студиямызға алғашқы қонақтарымызды шақырғымыз келеді. Осы әскери өмірдің ыстығы мен суығына күйіп осы отырған сарбаздардың бағыт-бағдары бола білген азаматтар. Әлшер Әбдірәсіл полковник және Фархат Айдарбаев. Екеуіңде шені полковник. Қош келдіңіздер ағалар. Қош келдіңіздер, көрсетіңіздер. Ұлттық ұлан бас қолбасшылығы, тәрбие және әлеуметтік құқықтық жұмыстар бас басқармасы, мемлекеттік тіл бөлімінің басшысы, және ұлттық ұлан бас штабының ұйымдастыру жұмылдыру басқармасы, әскерге шақыру және жинақтау бөлімінің басшысы. Қош келіпсіздер, мереке құтты болсын. Қош келдіңіз, қош келіп тұрдыңыз ғой сіз. Бұл кісіміз жаңа келіп тұрды да, маған айтады, отыра берейік пе дейді. Біз үшін қарапайым осы азаматтар үшін полковник деген шен енді ғой, өте биік қой. Әлі күн бірақ енді әскерде жүргеннен кейін тәртіп темірдей болып тұр ғой, барлығы да. Өзіңіз аға, сөйлеңіз. Әрине, әскер дегеннен кейін ол жинақылықты, тәртіпті, бауыржан момышұлы атамыз айтқандай, тәртіпке бас иген құл болмайды, тәртіпсіз ел болмайды дегендей. Бүгінгі міне отан алдында отан қорғаушылар мерекесі құтты болсын. Мына мерекелік шығарылымға келіп жатқанымыз осы мына еліміздің өркендеп өсуі, елді сыйлайды дейді әскеріне қарап деп. Сол сияқты міне біздің әскеріміз алғы шепте, алғы елу мемлекеттің мысалы экономикалық тұрғыдан алған кезде біздің әскеріміз дайындығы жағынан да басқа жағынан да алда. Соның ішінде айта кететін болсақ, ұлттық ұланның орны ерекше. Себебі ұлттық ұланның әскерлері көріп жүрсіздер, басты қалаларда үш: Алматы, Нұр Сұлтан қаласы, Шымкент қаласы болса, қалған облыс орталықтарында күнделікті қызмет атқарып, міндеттерін атқарып, ерлікке, еңбекке деген жолдары бар міне. Жастарымызды көріп отырсыздар. Жаңа сіздердің өлеңдерімен сондай шыққан. Фархат аға, енді мынау жастар мінекей көріп отырсыз. Жас сарбаздар сіздерге келеді, жылына қаншама мыңы келеді, сіздерден үйренеді, оқиды, тоқиды, тіптен де кейде осы повестка артынан қолап қоймағаннан кейін бір сарбаздар келіп атады, келу керек екен, көрейік бір деп. Олардың бойындағы отаншылдық сезімін, елге, жерге деген риясыз махаббатты ояту үшін ең алдымен жасайтын қадамдарыңыз қандай аға? Жалпы біз енді елімізді егемендік алғаннан кейін, егеменді әскеріміз болғаннан кейін біз мына өзіміздің батырларымыз осы мына сарбаздардың ортасында жүрген. Әскерге біз елбасымыздың жарғысымен екі рет шақырыламыз. Көктемгі шақырылым маусым, күзгі шақырылым. Ол енді екі уақытта шақырылған кезде жалпы бұл жерде ұлттық ұланы емес, қарулы күштер мен шекара қызметкері, жалпы мына еліміздің қорғаны болып жүрген азаматтары шақырылды. 18 бен 27 жастағы жастар шақырамыз. Бұның ішінде денсаулығы жарамды, білімді, алдын-ала жаңағыдай өздерінің елін қорғайтын намысшыл, абыройы, рухы биік азаматтар келеді. Полковник мырза, жаңа енді мен айтып өттім ғой, ол жағын айтып отырмыз. Ең бірінші мінекей сарбаз келді, әскери бөлімге кірді, келді, қолында жүгі бар жаңағы
ең алғашқы қадам, ең алғашқы мен үйретесіздер ол. Неге кірді? Қазырмасына кіргіздіңіз жақсы. Ең бірінші кірген кезде біз мысалы оларды салтанатты түрде қарсы аламыз. Оркестрмен. А, солай болады ма? Оркестрмен қарсы аламыз. Одан кейін жаңағыдай сөз жерден оларды оқу бөлімдеріне учебный пункт дейді. Сонда жібереміз. Бұл жерде бұл бір айлық дайындықтарынан өтеді. Әскери дайындықтан. Кейіннен ол әскери дайындықтан өткеннен кейін ант қабылдайды. Ант қабылдағаннан кейін барып, бір өздерінің жаңағыдай әскерге өзінің қызметтеріне байланысты жаңағыдай дайындықтан өткізіп, әрбір рота жаңағы бөлімше бөлімдеріне жібереміз. Содан ары қарай өздерінің қызметтеріне атқа. Ақабатын оятасыздар ғой енді. Әрине, отанға деген бұл нәртай кейгезде мынау жаңадан келеді ғой. Жас жауынгерлер. Барлығы бір вагонда улап, шулап жаңағы бар ғой. Қызық армияға келе жатқан, әскерге келе жатқан. Ал келіп, барлығы бірдей киім киіп баняға түседі, моншаға түседі, содан соң бәрі бір-бірін танымай қалады. Шаштарын алып тастаған. Шаштарын алып тастайды барлығын. Ауылда өзіміз өскенде үлкен жігіттер айтатын әскерге барып дегенде, мүмкін енді әскердің романтикасы шығар. Қорғаныс министрлігінің сайтында осы бір-екі жыл турасында көріп қалған әскерде романтика бар ма? Иә, жоқ деген екі жауап бар екен. Баяғыда бізге айтатын осы, ойбай әскерге барасың, шашыңды алып тастайды, киіміңнің бәрін өртеп жібереді де, әскери киім кигізіп қояды болды деп. Ондай жоқ па? Рас па, жоқ па? Әлде бізге үлкендердің айтқаны ертегісі ма? Мысалға жарғы бойынша сіз барған кезде қандай киім киіп барсаңыз, соны үйіңізге салып жіберуге сіздің хақыңыз бар. Ондай заң, бұл заң. Заңнан ешкім маттап өтпейді ғой. Ал бар. Ал енді көбісі қазіргі әскерге барған жастар оны қажет етпейді. Барған енді ескілеу киіммен келеді, сондықтан да біз сұраймыз. Мысалға келген киіміңді үйіңе жібересің бе деп. 100% барлығы керек жоқ дейді. Енді Фархат аға, жаңа сіздің сөзіңізден шығады, я расында да жастар мысалы бір-біріне дос тауып, я кейін өмірлік дос болып жатады, я. Керемет. Енді сіздердің жағдайларыңызда жастарыңыз біразға келді, орта жастағы азаматтар. Қанша жыл болды осы әскерде жүргендеріңізге? Мен жалпы әскерде қызмет атқарғаныма 23 жыл. Бірақ осы әскерге шақыру және жинақтау бағытында 20 жыл болды. 99 жылдан бері Алматы қаласында сол әскерге шақыру жаңағы жинақтау бөлімінен бастады. Кейіннен Астанаға келіп, жаңағы сіздің бір сөзіңізді әскерге келіп, осы жерде жаңа танымай қалама дейді. Жоқ, бізде қазір барлық әскери құрылымдарда, қарулы күштерде мына шақырылу бөлім бар ғой, әскери шақырылатын пункттерде. Сол жерде киіндіреді бірден. Сол жерден киіндіріп, бәрін дайындап, пойызға жаңағыдай бір әскер болып береді. Олар жаңағыдай әскерге жаңағыдай бір бұрынғы сіздің айтып отырғаныңыз романтика деген. Ол да бар. Біздің ұлттық ұланда ғана қазір қалып отыр. Бірақ енді ол шешім. Әскердегі романтика деген не ол? Осыны айтыңызшы. Бұл әскер деген романтика кім әскерде қызмет атқарды, ол сыйлықта күлмейді дейді ғой. Сол ғой. Бұл өмірдің өзі қызық та жаңағы. Енді әскерде болған адам цирктә күлмейді дейді, оның астарында не жатыр сонда? Ой, тамаша жатыр. Күнделікті таңертеңнен кешке дейін. Құпия болмаса бөлісіп қойсаңыз болады. Енді 23 жылдан астам қызмет етіп жатырмыз дедіңіз, иә? Фархат аға, сізде солай шығар. Осыншама жыл осы салада қызмет ету, бұл кәсіпке деген бір сүйіспеншілік па, махаббат па, әлде кәдімгі қызмет па? Бұл енді әрине бұл бала кездегі аңсау. Бұл әскер болам деген осы таңдау, өмірлік жол. Бұл әскер деген жаңағыдай, әскердің өте үлкен, бұл өте бір үлкен мектеп. Баяғыда біздер енді союз кезіндегі балалар мектепті оқып бітірдік қой енді мысалы. Сол кезде айтады ғой жаңағыдай. Мектепті әскерге барған өмірді көрді, институтта оқығандар жастықты көрді деген сияқты. Бұл өмірдің мектебі. Сарбаздар айтады жаңағыдай, таңертеңгі 6-дан бастап тұрып, кешкі 10-ға дейінгі қызметтері сонда өздерінің өмірліктен көрсетіп отыр. Бұл жерде достықта да болады, өмірлік, бақилық жаңағыдай. Себебі бір-бірімен жаңағыдай қиындықта, қуанышта бірге алып жүреді де, соның өзі қызық. Енді Фархат аға, сіздерден сұрай кетсем, иә, мысалы қараңыздар. Мұғалім болған кісілер енді көп жыл, ол кісілер әбден шаршайды. Халықтың баласын оқытам деп. Сосын өз балаларына көбінде айтады, сен мұғалім болма ертең деп. Мысалы, дәрігердің балалары да солай мысалы. Ал сіздердің өз отбасыларыңыздағы өсіп келе жатқан ұландар, болашақта сіздердің жолдарыңызды қууға қалай қарайды? Менің мысалға, былайша айтқанда, екі ұл балам, бір қыз балам бар. Иә. Үлкен ұлым қазір студент. Иә. Енді оған енді айттым мен. Сен военный боласың ба деп айттым. Жоқ, ол болмаймын деп өзінің шешімін қабылдады. Сондықтан да қазір мысалға азаматтық салада оқып жатыр. Ал екінші балам енді Құдай қосса биыл 11-ші класты бітіреді. Ну, барлық ынты-шынтысымен әскери училищеге дайындалып отырмыз. Оған сіздің әсеріңіз болды ма? Жоқ. Мен енді қалай әкенің балаға әсері болмайды. Күнделікті өмірімізге қарап қызығып. Иә. Мен солай ойлаймын. Сондықтан да ол қазіргі кезде мен сұрақ қоямын бірақ тағы да. Балам өз шешімің ба?
Жоқ, былай мысалға уақытша қызығушылық емес па деген сияқты. Жоқ, өз шешім деп қазіргі тас түйін дайын отырмыз әскер училищеге баруға. Жалпы осы, енді осы салада біраз жыл қызмет еткеннен кейін сұрап жатырмыз сіздерден. Жалпы әскерде жүрген азаматтардың отбасылық жағдайы қалай? Отбасына, бұл жұмыстың қиындығын білеміз біз, иә? Отбасында қаталсыздар ма сіздер жалпы? Біздер енді өз басыма келген кезде отбасында менің жұбайым осы әскерге капитан шенінен зейнетке шықты. Бірге қызмет атқарды. Мен жұбайым да. Бір қызым бар. Ал қызымыз енді жаңағыдай тұрмысқа құрып жаңағыдай немереліміз. Ал ұлымыз осы әскери саланы таңдаған кезде қазір Евразиялық ұлттық университетте оқып жатыр, соның әскери кафедрасында оқып жатыр. Сол жаңағыдай өзінің журналистика, мына медиа жағынан, одан кейін мына жалпы шет халықаралық қатынастар дейді, сол жағынан жаңағыдай дипломат болсам дегендей. Сол енді үйреншікті осы жаңағы өмірдің кішкентай кезінен көзін ашқаннан бастап казармада көрген бала, Әлісер айтқандай жаңағыдай бір бала өзінің таңдауын басқа жақтан табады дегенде әр өзінің жолын тауып жатқан балалар бар. Айтады ғой анау, не істеу керектігін үйретпей бала сен істегеніңді істейді дейді ғой. Аға, сіздің үйдегі жеңгеміз әскери саланың адамы ма? Жоқ, әскери сала емес, азаматтық. Қиын емес пе? Азаматтық салада. Полковниктің мінезі қаталдау болатын шығар енді. Ана кезінде бір керемет шығарма береді ғой, білесіздер, полковникке ешкім хат жазбайды дейді ғой, бірақ сіздер бақытты полковниксіздер, бірақ мінезі енді қаталдау болатын шығар аға. Жоқ. Әлде отбасында жұмсақсыздар ма аға? Біз енді қалай деген қазармадан қазармаға жүріп. Енді мысалға мен өзімнің мысалға әскери саламның кезінде 7 рет қызмет орнын ауыстырдық. Ол енді бірақ енді балдарға да бір шетінен ойлайсың, балдарыма қиын болды ғой деп та, енді әке ретінде енді бәрібір ішкі қобалжу болады ғой. Ал былайша қарасам керісінше ма деп ойлаймын. Қайта бала басқа өңірге барып, басқа коллективтің арасына кіріп бар ғой да, қатая түсе ма деп өз өзін жан жағынан мысалға тәрбиелейді. Иә, қалып кетпеу үшін басқа балдардан, жаңа коллективте өз өзін төмен жақта сезініп қалмау үшін деген өзімнің ойым бар. Сондықтан да енді өмір көрсетеді балдар. Осы тұрғыдан Ақтанбет жыраудың керемет сөзі бар ғой, батырмын деп кім айтпас, барарға жүрек шыдамас дейді ғой. Жаңа енді бағдарламаның басында да айтып қалдыңыз, осы жастарды әскерге шақыратын соның сапында жүрген азаматтың бірісіз. Енді қазір енді барлығы осы әскери саланың, сіз айтпақшы, романтикасының дәмін татуға бәрі құмар деп айта алмаймыз. Қалай ойлайсыз аға, енді оларды шақыру үшін, оларды әкелу үшін, олардың әскерге деген махаббатын ояту үшін қайтпек керек тағы да? Жалпы біздің мына таңда біз жастарымыз әскерге жалтару көп қазіргі таңда. Әскерге жалтару не себепті? Себебі біздің мына кішкентай болса да жалпы көпшілікке топырақ шашу деген емес, рухани кішкентай аздығымыз, рухани байлығымыздың. Себебі отанымыз бізді, отан отандастық. Сол енді жастарымыз кішкентай осы передачаны көріп отырып, мысалы ертең әскерге барсам деген кішкентай ойларына жүрек сәуле түссе деп келіп отырмыз осы бағдарламаға. Себебі көп жастардың барам деген әскерге барам деген жастардың денсаулықтары жарамай жатады. Себебі қазір көріп отырсыздар, көбі немен істейді жаңағы компьютердің алдында күні кешейін. Баяғыдағыдай ләңгі ойнау жоқ, асық ойнау жоқ, доп тебу жоқ. Ләңгі ойнайын десең компьютердің алдында отырғандар осы кетеді дейді аға, қиналып қаласың. Енді бәріне компьютер беріле бермейді ғой. Жақсы, мына нәрсеге жауап беріңіз. Полковниктің тілімен, полковниктің ұлтын, елін, жерін сүйетін жүрегімен айтыңыздаршы, әскер, оның ішінде отанды сүю дегеніміз не? Бұл енді Майқы бабамыз айтқан жоқ па? 90 сөзінің түбі бір деп, төмен сөзінің түбі бір. Алтау ала болса ауызда кетеді, төртеу түгел болса төбеде келеді деген. Мына барлығымыз жиналып, жастарымыз әскерге келіп, отанымызды сүйіп, отанымызды қорғап, мына өзіміздің ата заңымыздың 36-шы бабында жазылғандай конституциялық толық дейді жаңағыдай, мен өзіміздің жаңағы әр борышын орындаса, біз отанымыз өркендеуі, өсуі осы жастарымыздың қолында деп ойлаймын. Аға, сізден сұрай кетейік. Енді отан отбасынан басталады. Ұяда не көрсе ұшқанда да соны іледі. Мен ойлаймын, менің өз жеке пікірім, әр адам полковник болсын, қатардағы жауынгер болсын, егер өз ісіне адал болса, өз ісіне оның атқаратын аумағы, қызметінің аумағы үлкен де болмасын, тек сол жерде өзінің нағыз маманы болып, нағыз маманы болып, өзінің жұмысының әсерін бүткіл мысалға айтылады ғой мына жерде. Бұл әскер дегеніңіз үлкен машина.
Ал біз әрқайсымыз соның бір кішкентай тетігіміз. Тетіктеріміз. Ал сол тесік, тетік дұрыс жұмыс жасаса, ол машинаның жұмысының да әсерлі, пайдалы болатыны. Бәрекелді. Жақсы. Рахмет аға. Иә, сіздің сөзіңізден шығат, ардақты ағайын, төртеуіміз түгел болып, жарнамадан кейін шаңыраққа қайта қосылыңыздар. Біздің тікелей эфир телефондары 75-71-32. Хабарласуды ұмытпаңыздар. Бізде жарнама. Әскерде мәтел бар. Әскерде болған адам циркте күлмейді. Әлбетте, әр саланың өз қызық оқиғасы. Әскерде бір текті болу, бір келкі болуды талап етеді жарғы бойынша. Бір қызық оқиға, бір қолбасшымыз үлкен дайындық үстінде болған кезде бәрімізді сапта қарап шығып, бізде бір келкілік жоқ дейді. Кімнің мұрты бар сол саптан шықсын деп. Соның саптан үш адам шықтық шөмізге. Бәріміз бір келкі болуымыз керек біз. Мұрттарыңызды қырып тастаңыздар деген еді. Ол бір жағынан қызық болды, екінші жағынан ол тәртіп бұрған соң соны біз орындадық. Сол есте қалған еді. Қалған әңгімелерді студияда жалғастырайын. Иә, құрметті біздің студия көрермендер, қол соғып та жарнамадан кейін қол соғып бассақ болады бағдарламамызды, өйткені ертеңгі мерекеге байланысты расында. Біздің қорғанымыз болатын, елдің қорғаны болатын азаматтар, оның ішінде әскери азаматтар туралы айтып отырмыз. Сарбаздар да, сардарлар да бүгін біздің студияда қонақта, соның тағы бір сапын студияға шақырғым келіп отыр. Мұрат Құрбанбалиұлы және Манарбек Ибрахим. Келіңіздер аға. Ассалаумағалейкум. Қош келдіңіздер. Студиямызға сөрлетіңіздер, мерекелеріңіз құтты болсын. Рахмет. Қош келдіңіздер. Сіздердің өздеріңізге еңбек жайғаса берсеңіздер болады. Қызметтеріңізге жеміс тілейміз. Өмірлеріңіз мәнді сәнді болсын. Қалай енді аға, жыл сөзім қалай болды? Жаңа жарнама барысында айтып жатсыз ғой. Қыздардан жыл сөз есту қиын деп. Сіздер бірінші Наурыздан бастап дайындалады екенсіздер. 8 Наурызға. Қайтадан қайталайық десек, мынау тікелей эфир ғой енді. Айта беріңіз, айта берсеңіз. Өте керемет болды деп. Тамаша. Әлбетте арулардың сөздері ер адамға қаншада таңсық болып тұрады. Естіген кезде сол жаққа қарай бұрыламыз. Иә. Бірақ біздің міндет бар. Иә. Ойды бұзбаңыз. Бұрылатын бір бағыт бар шығар десе де аға, иә. Көп бағыт қой біз ел үшін. Аға, мынаны сала. Ағай, жаңа айтып қалдыңыз, иә. Мұрт мәселесін айттыңыз ғой енді. Ол сюжетте. Қаза ол. Шынымен болған оқиға. Қалай болды? Қашан болды? Ол бір осы Қазақстанды қорғап жүрген кезім. Отан қорғап жүрген кезім. Әлі қорғап жүрсіз. Е, Құдайға шүкір. Бастаған уақытта. Ер азамат Қазақта өзі мұртты келеді. Мұрт жігіттің символы ғой енді. Иә. Оның үстіне қазақтарға өте символ. Аталарымыз. Сонда бір үлкен дайындық, жоғары жақтан ел басы келетін дайындықтар жүріп жатты. Бір қолбасшының сондағы әрекеті ғой. Бір келкі болу керек, әскер. Мына бізде бір келкілік жоқ. Сапта, мұрты барлар саптан шықсын деп жаңа айтқан сөзім. Сол саптан шықтық, қалжың сөз ба деп, мұрттарыңызды алып тастаңыз, бәріміз бір келкі болып тұрайық деді. Содан 20 жылдан жүрген мұртымыз қырылып та кеткен сол. Тәртіпке бағынамыз деп. Бауыржан атамыз айтады ғой. Тәртіпке бағынған құл болмайды, тәртіпсіз ел болмайды. Сондықтан әскердің бір қызық жері, иә. Тәртіпке бағыну керек та, соның себептерінен бір нәрсені құрбан шалып жатамыз. Тағы бір мәселе осы құжатымда менің. Бізде әскер және біздің өзіміздің мемлекет тәуелсіздік құрғаннан кейін батырлары елін қорғау керек. Енді арулары үйді жайнату керек қой. Баланы толтыру керек үйге. Сонда тегіңді түзе дейді. Қазақ болсаң тегіңді түзе. Біздің кезінде кеңес үкіметінен офиевтер жалғаулар бар ғой. Соны жалғап менде де тегім түзедім. Ибрахим офты алып тастап Ибрахим болдым. Маңарбек көрпет ана бешітерін алып тастадым. Содан жаңағы төл куәлік туу туралы құжатымды түзетіп, енді төл куәлігімді алайын деп барсам, ұлттық киім киіп бардым мен. Мына жерде ұлттық киім. Сөйтсем, маған жаңа фотоға түсіретін адам айтады, сіз мынандай киіммен түсуге болмайды. Неге?
білмеймін ешкім бұлай түскен емес дейді. Енді қандай киіммен түсу керек десем, костюм шалбармен ғой деймін дейді. Онда әкеңдер костюм шалбарларын десе, бізде костюм шалбар жоқ дейді. Онда түсір осылай дедім. Егер бір жерде біреулер болмайды деген жағдай етіміз, соны айтасың, соны мен барып сөйлесем мен. Жақсы түсіріп алды, 10 күннен кейін құжатым дайын. Сөйтсем жаңа фотограф түсірген адам рәсімдегендер айтып, аға болады екен. Сол сияқты ол тетігін білмейтін, ұлттық дүниені, елдің дүниесін түгендей білмейтін. Қорғау бірінші ер азамат Қазақстанға туған әрбір еркек перзент, ол отанын қорғайды бірінші. Кезік батыр бабаларымыздың жалғасы. Сондықтан әскердегі қалай болса біреулер барады деген емес, әскерде нағыз парасатты, мінезді, тәртіпті, санасы биік, рухы бар азаматтар. Бәрекелді. Бәрекелді. Енді біздің Манарбек ағамыздың құрлық әскері мемлекеттік тілді дамыту қызметінің қызметкері екенін бірден ұққан шығарсыздар деймін ғой. Жақсы енді Мұрат аға сізге мынадай сауал. Жаңа Манарбек ағамыз айтып өтті. Жігіт едім мұртты, бір бұйрық мұртымды құртты дейді. Басқа тағы біркелкілікке бастайтын тағы да ерекше тәртіптер бар сіздерде. Енді әскери тәртіп болғасын, барлығы біркелкі болу керек қой. Әр түрлі болғанмен бәрі біркелкі болу керек. Әскери техника түрде, әскерлердің түрі де, және киім үлгісі де, сапта тұру тәртібі де. Әскердегі сарбаздарға сіріңкені оталдыра деген ол жанып біткенше киініп үлгеру керек екен дейтін рас па жоқ па? Ол теледидардың ойлап тапқан хикаялары. Сіздерде қала алы, сіздерде. Бізде күн тәртібі бар сарбаздарға болған. Олардың ұйқыдан тұруынан бастап, ұйқыға жатуға дейін күн тәртібінде белгіленген. Қанша секундта жаңағы төлде киініп үлгеру керек әскери киім? Секунд емес, минутпен берілген ғой бізде. Қанша минут? 10 минуттың ішінде киім үлгісін киіп, пәрмен бергенге дейін, көрсетілген орынға барып тұруға дейін 10 минут уақыт берілген. Енді сіздер сарбаздарға қоятын талаптар ол, иә? Өздеріңіз де оны орындайсыздар ма, полковниктерді? Ол әскери адам болғасын, сарбаз, сардар деген бөлу жоқ бізде. Сарбаз келуге дейін офицерлер, сержанттар сол сарбаздардың келіп тұратын орнына келіп, алдын ала келіп тұру керек. 10 минут күтпей ақ дейсіз. 10 минут күтпей ақ. Қос жүруге болады ма? Иә, иә. Вот жаңағы 45 секунд бұл қайдан шықты деп айтып жатады ғой. Ол мынау тревога дейміз бе? Дабыл дейміз ғой қазір. Сол дабыл берілген жағдайда, мысалға ұйқыдағы жағдайда, сарбаз ұйқыда жатқан жағдайда оған коэффициент дейді. 15-20 минуттың ішінде ол бүкіл қару-жарағын алып сапта тұру керек. Сол кезде ұйқыда жатқан сарбазға 45 секунд жаңағыда коэффициент қосылады. Содан шыққан 45 секундта дайын тұру керек. Мінекей да, мінекей полковник мырза дұрыс айтып отыр. Бұл кісі ол ал біздің мынау күн тәртібі бойынша ондай талап жоқ. Талап жоқ, иә? Жақсы. Қашан ағамыз келді студиямызға, журналист белді осы біз бағыт-бағдар алып жүрген ағамыздың бірі айта қойыңыз аға. Мынау енді ертең үлкен мереке құтты болсын. Біріншіден. Екіншіден мынау біз кеңес дәуір кезінде болғанбыз әскерде. 75-ші жылы әскерде болдық. Әскерде мына Семей Курчатов полигонында болдым. Біз енді қазір сіз сұрақ қойдыңыз жа, ши жөнінде. Сонымен қатар 45 секунд деген. Қазір енді қазір мына кісілер айтып отыр 10 минут деп. Біздің кезде ол олай емес еді. Таңертең сағат 6-ға 1 минут қалғанда подъем 45 секундта киінеді біз. Дабыл деген нәрсе ғой жаңа. Иә, жоқ дабыл емес. Ол бізге күнде солай. Дабылсызда. Дабылсыз. Күнде дабыл. 45 секундта киіну керек. Полный снаряжение 45 секундта строевой подготовка сыртқа шығатынбыз. Сонан кейін кейде бір офицерлер болады ішінде. Қатал офицерлер. Жаңа өзің айтқан сияқты шиді жағатта ұстап тұрады былай. Ол бар ғой значит аға. Болды ғой біздің кезімізде болған. Демек, анау ши жанып кетіп кетіп қинамай қалсаңыз. Жоқ, кейде былай жағатта кейде ұстап тұрады. Былай жанса жай жанады ғой. Көлдерін қойған кезде тез жанады ол. Үлгірмесе не болады салдары? Үлгірмесе қайтадан подъем, отбой. Отбой подъем қайтадан. Қайтадан. Жалпы барлық казармаға ма? Бар, жа ротаға кетті. Әскерде бәрі бір үшін, бірі бәрі үшін дейді ғой енді. Жа ротаға кетіп тұрады ғой. Біздің рота мысалы кейбір роталарға. Енді аға сұрап жатқанымыз дұрыс түсінерсіздер. Біз енді көптеген азаматтар үшін әскердегі әлі бармаға немесе әскери өмірді білмейтін азаматтар үшін ол бізге бір ерекше дүние болып көрінеді көбісіне. Енді оның ішінде тілшілерге де. Енді көбіне тілшілер мынау оқу жаттығу жиындар болса барады, жаңа бір екі сағат әскери өмірді көреміз,
техникалардан атады, жарылады, жүгіреді, сонымен қайтамыз енді көбіне. Десе де осы әскери өмірдің басы қасында жүріп, ішіндегі дүниені түсініп жүрген біздің Ернұр деген әріптесімізге отыр, Ақсауыт бағдарламасының жүргізушісі. Ереке, жаңа енді сұрақ қалдым. Әскери өмірде романтика бар ма дедім бірінші бөлімде. Былай қарасаңыз, әскерде қаталдық пен романтика екеуі 15 рет қайнатсаң сорпасы қосылмайтын секілді. Сен енді куә болып жүрген шығарсың талай қызыққа. Рахмет, Нартай. Барша жігіттерді, осы ер азаматтарды, осы Отан қорғаушылар күнімен құттықтаймын. 45 секунд деп жатыр ғой мысалға. Одан да тез киінетінбіз. Мен әскерде болған. Мен 10 жыл бұрын болдым әскерде. Сіріңке жақпаса да, бірақ та мысалға айтады ғой, алыптан тұру қалай қиын ба деп сұрайды ғой мысалға. Алыптан тұрғанда мысалы рота подъем деп айғалайды. Бізде рота подъемді айғаламай тұрып, рота ұйқыдан тұр дегенді айғаламай тұрып, анау келіп свет жағады ғой. Свет жаққан кезде ол по очереди жанады да бірден соң бірі. Кезек кезек. Сол саған жеткенше сен ұйқыдан оянып атасың, сен тұрып атасың. Ол айғалап үлгермейді, сен киініп. Ол 45 секундтың сіріңке жақса да ешқандай кемшілігі жоқ. Ол жауынгердің қалай айтса, шеберлігін, ептілігін арттыру үшін жасалған нәрсе де бұл ең оңай түрі бір. Әскерді, жауынгерді дайындауға. Сондықтан бұл бір қызығы жаңағы. Тез киіну. Үлгермей қалдың ба? Ол үлгермей қалған бәрі саған қарайды. Ең кінәлі адам сияқты боласың ішіндегі. Қайтадан сен үшін қайтадан бәрін ұйқыға жатқызады. Қайтадан. Неше рет кінәлі болдың әскерде? Болған кездер болды бір, екі-үш рет. Содан кейін бірден есіңді жиып. Енді мен әскерге шыны керек оқу жоғары оқу орнын бітіріп бірақ бардым. Сондықтан сырт көзден қарай білдім да. 18 жасар бала сияқты емес. 22 жасында бардым. Сол сырт көзден қарап сардардың да орнына қойып, өзімді жауынгердің де орнына қойып көрдім. Ал енді романтика неден басталады? Ол романтика мен әскерге барған кезде ғана үлкен тауларды көрдім. Мен өзі Көкшетаудың жігітімін. Бізде ондай шыңында қар жататын таулар жоқ. Барған кезде сонда Алматыдан түсіріп алды, бірден КамАЗ-ға мінгізді де Қаракемірге алып барды. Сонда аяз сұп-суық тоңып отырды. Бір кезде КамАЗ-ның артын ашты сержан. Ашса екен Афганистанда көрсетеді тауларды. Сол сияқты сондай бір Афганистанға түскенде әсерде болды. Мә, тауды көріп, аузымыз ашылып, қалай жеткенімізді білмей қалдық. Қаракемірге дейін Алматыдан 70 км. Енді барған бетте бірден түстік, барсақ оркестр ойнап тұр. Өзіміз таң қалдық. Обычно әскерге барған кезде біз көбіне таяқ тестейміз ғой, барғанда ұрады, соғады дегенді айтады ғой бізге. Үш күн қонақсың деп. Одан кейін сені орныңа қояды. Барғаның бәрі ұрдық дейді, кім таяқ жеп жүрген білмейміз дейсің ғой. Содан бардық, барсақ оркестр ойнап тұр. Кәдімгідей үлкен полковниктер, міне осы офицерлер сияқты алдымызда қарсы алды. Ол кезде Қаракемір бригадасының командирі полковник Токшов болатын. Сол кісі қарсы алды. Кәдімгідей өзінің батасын беріп, қарсы алып, бірден моншаға жіберді. Міне моншадан шыққаннан кейін біз шынымен де бірін-біріміз танымай қалдық. Енді басымыз тақырлап барсақ та, киімдеріміз әртүрлі ғой. Бір-бірімізді ажыратамыз. Бөлді-бөлді киімдерді тез-тез берді, киіндер уатып шықты. Бір өңкі үлкен, бір өңкі кішкентай, әйтеуір жылдам-жылдам киіндік те сапқа тұра қалдық. Содан біздің әскери романтика содан басталады. Ерекен, бірнәрсе сұрай кетейінші, полковниктер қарсы алады деп атсыз ғой енді. Сәлемдесу қалай болады ол кісілердің? Енді әскери форматта сәлемдесу ғой, сәлеметсіз бе? Иә. Барлығы қазір мен осыған ылғи айтам, сәлеметсіздер мені қойып, Yeah. Армысыздар деп амандассақ қайтеді деп. Манарбек аға, неге өйтесіз? Солай бар ғой, солай ғой. Жарғы бойынша солай. Жауап берейін. Бұл сөз шын керек көп нәрсе. Қатарымызға тиетінін білемін бұл сәлемді. Әлбетте, ең әгі киіміне қарап қарсы алады, ақылына қарап шығарсы алады. Иә. Ақылдық дүниені әскерде енді ретке келтіріп, мемлекетті ретке келтіріп келе жатырмыз ғой. Сәлеметсіз бе деп мен қазір соққы беремін, екі әйел бір-біріне амандасады. Жігішкен келісті ғой. Иә. Сәлеметсіз бе? Сәлем сөзден басталады оған жалғаулар. Ал әскер үшін қазір жарғыға да кіргіздік, амандасу армысыздар. Жуан, пәрменді айтылатын дауыстар. Жауап беріледі, саулығыңыз тілеймін. Кіші төменгі топтар, құрамдар, олар осыны біркелкі ұранмен жауап беру керек. Әскерге ән керек емес, әскерге басқа дүние емес, әскерге тек ұран керек. Бабалардан қалған ұран. Оның сөзі, дауысты, еркектер мектебі ғой. Мысалы мен бұл жолда өзімді былай суреттеймін. Елім үшін туған ермін, отанымды елім үшін туған ермін, отанымды қорғаймын. Қазақ деген думан елдің ұран әнін толғаймын. Қызмет ету халқыма басты менің міндетім. Үлес қосып салтына ұғатын тілін құрметін. Қазақтық қазақ әскері. Қазір басқа әскерлер кезінде кеңес әскерлерімен мен салыстырмаймын еш. Қазір өзінде бойында қазақы рухы бар,
дүниесі бөлек. Бағам үшін осы атты әскер ғана жеткізеді бізге. Қажет болса. Аға, мына бір қысқа сөзіңізден шығып тұр, сұрай кетейінші, осы бірнеше жыл бұрын Ернұр өзің де білесің, желіде осы біздің сарбаздар саппен кетіп бара жатқанда мына махаббат туралы ән айтып, біраз азаматтар сынап еді. Мынау не енді? Мынау мындай жауырындар қақпақтай азаматтар айтатын әні ме деп. Қазір қандай ән айтады сарбаздар сапта жүргенде? Иә, әскери адам патриот адам деп елестету керек қой. Жылда парад көрсетеміз біз. Енді соғыс, Құдай сақтасын, бізді еліміз соғыстан көрмесін, парадтан көрсін деп әдейі. Парадта әдемі киімімізді, әдемі техникамыз бәрін көрсетеміз. Сол сияқты ол әскерде айтылатын өлең, патриоттық әндер. Елі, жері, халқы деген. Оны қазақтың дүниесін түгендейтін. Өз қазақ негізі бренді, мінезі, батыр және ақын ғой. Дұрыс айтасыз. Байна алсаңыз басқа мінез жоқ. Нартай, мен бір сөз айтайыншы осы орайда. Әскерді кім сынайды? Әскерде болмаған адам сынайды, ол білмейді өйткені. Мысалға біздің ротада, біздің ротамыздың репертуарында кемінде 10 ән болатын. Кемінде. Біз 25-ке дейін әнді жатқа айтатынбыз. Жаңағы страйвой шақпен жүрген кезде 25 түрлі әндерді айтатынбыз. Оның ішінде махаббат та бар, отан да бар, ерлік те бар. Махаббат шығып тұр ғой дейсің ғой өткен жолы. Сол біреу адам түсіріп алды да шығарып жерді. Енді әскерде де махаббат болады. Әскердегі махаббат одан да жоғары болады деп ойлаймын. Өйткені ол жерде оянады. Мысалы, нағыз махаббат әскерде болады, оны жігіттер білуге тиісті. Мысалға, біз әскерде қызмет еткен кезде ұял телефон деген болған жоқ. Біз бәріміз хат жазатынбыз. Сонда ең бірінші хат жазған кезде, анау толқып отырып жазған кезде, білмеймін енді, керемет, ең керемет шығармамыз сол болған шығар. Ерген ау, телеарнада көрсетеді деп қалдыңыз ғой жаңағы сіріңкені. Тағы бір нәрсе көреміз ғой біз жаңағына. Сүйіктілеріңізден хат келген кезде, анау бұрын келген сарбаздар келеді екен де, жас сарбазға хатты бермей бүйтіп ұстап тұрады екен, өтемақысын сұрайды екен де, болар асы ма? Болар асы. Біздің кезімізде болды ол. Үйден мейлің сүйіктіңнен келсін, мейлің анаңнан келсін, кімнен келсе де ол жаңағы аға буын дейді ғой, енді старший призыв. Үлкен дембілдер мысалға бірінші соған келеді, солар келеді, ол таратады, олар өзінің несін енді қалай айтса. Әрбіреуінің талабы әртүрлі. Мысалы біреу айтуы мүмкін 20 рет, 30 рет аджимани жаса жаңағы, тағы бірден істе деген сияқты. Сондай талаптар қояды, немесе бір анекдот айтып бер дейді, немесе бір ән айтып бер дейді. Сондай кезде айтып берген бір анекдотыңды айтсаңшы бізге, қызық болсын. Енді ол есінде жоқ. Қаталуға келгенде. Мен біреудің қалжыңына күлсем де өзім шын айтсам, қалжың айтып біреуді күлдіретін өнерім жоқ екен. Сондықтан да есінде жоқ. Мына мәселе, иә, жаңа сіздің сөзіңізден шығады, оркестрмен қарсы алып деп жатырсыз ғой. Мысалы, мектепте де жоғарғы оқу орындарда жалпы өнерлі жігіттердің жолы болады, иә, өйткені оларға кішкене басқаша жеңілдеу қарайды. Әскерде де осы бар ма, жоқ па? Мысалы, ән айтатын жігіттер, немесе жаңа Манарбек ағам сияқты, иә, кәдімгі сөздің түбін түсіретін жігіттер, өлең оқитын жігіттер, шығармашылық бар ма, жеңілдік оларға, жоқ па? Ер азамат әскери бөлімдердің ішінде әртүрлі жауынгерлер келеді ғой. Ол жауынгерлер сырттан келмейді. Осы біздің Қазақстан Республикасының азаматтары бәрі кәмелетке толған, отан қорғау үшін әскери борышын отауға келген, орындауға. Оның ішінде неше түрлі талантты жігіттер бар. Гран-при ұтқан, Жас Ұлан деген, бізде жас сарбаз деген әскери патриоттық өлеңдер айту несінде, олар бір жылдың ішінде сол патриоттық әнге қатысу үшін өздерін дайындайды. Әрбір ротаның ішінде өзінің көркем өнерпаз топтары болады. Әр мейрамдарда, жексенбі күндерінде өздерінің мейрамдық жексенбі күндерін сейілтетін. Соған қатысқан кезде өзінің өнерлерін көрсетеді. Оны ары қарай дамытады. Жоқ, жеңілдік бола ма енді ол жігіттерге? Мысалы, Ернұрлар, иә, ол жігітте тілші болды ғой, мысалы, иә. Жеңілдік, таңертең ерте тұрмауға болады деген сияқты. Енді бұл сөзіңізге айтайын. Жеңілдік болады? Иә. Сахнаға шығу үшін. А, жақсы. Дайындалып келеді деп саптан қалып қоя бермей ма? Елдің алдында өз өнерін көрсету үшін. Өнер адамдарының ең көп байлығы сахнада ол. Адамда көрермендердің шапалағы. Дұрыс па? Дұрыс. Соны алу үшін өз өнерін көрсетеді. Ол тек қана өз өнері ғана емес, ол өз үшін емес, өзінің сарбаздардың ротасы үшін жауап береді. Сол үшін өнерлі жігіттер әскерге барудан қорықпаса болады екен ғой. Жаңа айтып отырмыз ғой, әскердегі романтика дедік, әскердегі махаббат дедік. Бүгін әскерге деген, азаматтардың әскерге деген махаббатын
ояту біздің басты борышымыз, міндетіміз. Өйткені әскер ғажайып нағыз азаматты азаматтық шығаратын жер дейміз. Жақсылап жарнамасын жасап жатыр. Қазір бізде жарнама, одан соң осы сақпы қайта ораламыз, жарай ма? Келсін. Қазір бізде жарнама. Ресей Федерациясында әуе техникалық авиация училищесінде оқыдым. Сол оқып жүрген кезде біздің әскери училищеде тәртіп өте қатал. Бір прапорщик бар тұғын. Бәрімізге тыйым салатын, темекі тартуға, соның ішінде дәретханада тыйым салатын, темекі шегуге болмайтын еді. Бір күні бір орыс жігіт бар еді, Вадим деген. Сол дәретханада темекі шегіп ұсталып қалады. Содан маған бізге айтады ғой, мына баласы салды, поляцкий курсант. Егер осы курсант таң атқанға дейін мынау туалеттегі 12 раковинаны сапсары болып жатқан әппақ қоймаса, онда ол 5 күн қатарынан нарядқа түседі. Сонымен кеттік, енді не болады екен деп. Сөйтсем жаңағы Вадим бір сағаттан кейін кеп өзінің төсегіне ұйықтап жатыр. Вадим, не болды десем, уайымдамай ақ қой, таң ертең көресің дейді. Сол қалғанын енді студияға барғанда айтып беремін деп болған. Не ардақты ағайын, өздеріңіз көріп отырсыздар. Осыған дейін біздің осы диванда қонақ болды ұлттық ұлан қызметкерлері, Қазақстан Республикасы қарулы күштер құрлық әскері қызметкерлері. Енді дәл қазір студиямызға әуе қорғаныс күштерінің қызметкерлерін шақырғым келіп отыр. Қарсы алыңыздар Әділ Қозбағаров, Ринат Батубаев. Студиямызға мереке құтты болсын. Төрлетіңіздер. Кереметті, нағыз әуедесе әуе көк түсті, аспан түсті. Иә, соны айтайын деп жатыр едім. Ағайын, жаңа бастап қалдыңыздар. Өзіңіз сұхбат беріп бастадыңыз. Арғай жалғастыра кетсеңіз сол әңгімені. Біріншіден армысыздар, бүгінгі бағдарламаға қатысушы қауым демекшімін. Қазақстан халқының барлығын әуе қорғаныс күштерінің әскери қызметшілерінің атынан отан қорғаушылар күнімен құттықтағым келеді. Отбасыларыңыз аман, нағыз арлы, намысты жігіттерді тәрбиелеп, отан қорғауға жібере беріңіздер демекшімін. Кешегі оқиғаны жалғастырып кетсек, Ресей Федерациясында оқып жүрген кездегі оқиғамды айтқан едім. Содан жаңағы әжетханаға келіп, темекі шеккен үшін ұсталған баланы ертеңінен не болады екен деп бәріміз уайымдап жатырмыз. Таңертең тұрсақ, туалеттегі 12 раковинаның бәрі әппақ, жұмыртқадай әппақ. Түсінбейміз, қалай неге бұлай болғанын. Сөйтсек старшына, бәрін дереу сапқа тұрыңдар деп тұрды. Сөйтіп тұрдық бәріміз. Бір кезде курсант поляцкий саптан шық деді. Шықты. Біз ойладық, не болды тағы, не дұрыс болмады. Ай, оңбаған тапқырлығың үшін деді. Саған 5 нарядты кешірдім деді. Ана туалетті неге краскілеп тастадың түнімен деді. Сөйтсек ол түнімен ақ краскілеп тастапты ғой бүкіл туалетті. Бір сағаттың ішінде келген содан екен. Темекі шегіп ұсталған үшін. Сіз ұсталған жоқсыз ғой? Мен ұсталған жоқпын. Мен осы кезде құдай сақтап қалды. Жақсы. Аға, енді біз бағаналы бері әңгіме қозғап жатырмыз. Осы жастардың әскерге деген қызығушылығы, иә? Мынау отан алдындағы борышын ақтауға деген бір талпынысы деп айтайық. Менің енді жеке пікірім, мен әскерден болмаған, мұны білмеймін. Мысалы, иә, жастардың арасында осы сіздердің салаға, әсіресе әуе күштеріне қызығушылық көп сияқты. Бұл қалай, рас па? Өте дұрыс айтасыз. Мына әуе қорғаныс күштеріне қызығушылық өте үлкен. Өйткені біріншіден енді шындығын айту керек. Жалпы әуе қорғаныс күштері соғысқа бірінші болып қатысатын әскерлердің бірі болады. Құрлық әскерлері соғысты басқарып, құрлық әскерінің солдаты сол жаудың территориясына кірмейінше соғыс бітті деп есептелмегенмен, жалпы әуе қорғаныс күштері армиямыздың элитасы, ақсүйегі болып есептеледі ғой. Сіздің әріптестеріңіз. Енді әркім өз несінің әскер тегін жақсы көреді. Өз әскер тегінің патриоты болады ғой енді. Сондықтан да біз енді мақтап. Әуе күштері дегесін ұшақ тақымдайды ғой бәрі. Иә, ұшақты. Бізде әуе қорғаныс күштері болғаннан кейін бәрі ұшқыш емес. Ол бір самолет ұшып шығу үшін, бір ұшақ ұшып шығу үшін 14 адам қызмет етеді. Иә. Бұл инженер, жаңағы
екінші механик, техник, сол самолетті жанар жағармаймен қамтамасыз етуші бар. Аэродромшы бар, аэродромды дайындайтын адам. Жалпы, бірнеше адам бар. Біздің мамандық сияқты деген, тікелей эфирден Артай Аралбайұлы мен Мейрамгүл Мәдәлиотқанның бұның артында да қыруар біздің мамандар отыр, оларға алғыс дейміз. Енді іштерімізде ұшақ тұрағындаған азамат бар ма екеуміздің? Жоқ, біз мен әуе қорғаныс күштерінде негізі авиациялық инженер мамандығым бойынша. Ресейде сол мамандықты қамтығанмын. Мына кісі аэродромды қамтамасыз ету бөлімінде қызмет етеді. Негізі былай айтқанда айтып отыр ғой қазір, аэродромшы дейді ғой. Негізі бір ұшақ ұшқанмен өзін қалай десе аэродром деген бар. Аэродром сол ұшағымыз көтеріліп, сол қону үшін, сол үшін арналған, соны құрылысымен, соны дайындауымен сол біздің әріптестер айналысады. Әрбір бір ұшаққа қызмет етсе, біздің аэродромның өзіне де тағы бір 14 адам тағы қызмет етеді. Енді мынау ұшақ деп жатырсыздар ғой, иә? Біз шет мемлекеттердің мынау әлеуметтік желіден көріп байқаймыз, YouTube желісінен көріп байқаймыз. Ұшақтары өте сапалы, мынау соңғы техникамен жабдықталған, иә? Осы жағы қалай бізде қазір? Біздің себебі әр бізді көріп отырған әр бала қазір ұшқыш болғысы келеді, иә? Ол тек қана мынау азаматтық авиацияда емес, сіздерге барып та ұшқыш болуға болады ғой негізі. Осы жағынан қызықтыра аламыз ба біз оларды? Қарындасымыз мынау. Орыс халқы, басқа ұлттардан айырмашылығы, Ресей халқы қару-жарақ жасауынан өте шебер халық. Иә. Бұл әр уақытта осы орыстардың Калашников қаруын пайдаланатын 54 мемлекет бар бүгінгі күні де. Иә, иә. Сол сияқты әскери техниканы да, әскери жойғыш техниканы жасаудан да олар алда. Бүгінгі күні осы біздің елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың арқасында біздің авиациялық паркымыз жаңарған. Соңғы үлгідегі техника тұр қазіргі. Біздің аз ғана тез жұмылатын әскерімізге жарасатын өзіне лайықты техника бүгінгі күні біздің еліміздің қауіпсіздігін қамтамасыз ететін техникамыз бар. Сондықтан да әуедегі жаңа көрші елдің техникасын мақтағанмен өткенде соңғы бір апаттардан кейін көңілі қалып қалғаны бар елдің. Елді ол техника болғаннан кейін арасында сондай нәрсе болып тұрады. Оны Ресей Федерациясының өзінде де, шетелде де, барлық жерде де болады. Ол әуе техникасы ұшып жүргеннен кейін ол ауа райына да немесе басқа да бір қолайсыз жағдайға ұшқыштың денсаулығына да байланысты жағдайлар болуы мүмкін. Сондықтан да оны қазір былай болды, былай болды деп айтуға болмайды. Ондай нәрседен енді ешкім, менің басымда, менің мемлекетімде ондай нәрсе болмайды деп ешкім айта алмайды. Сондықтан да ол нәрсе өте мың рет, мың жағдайдан бір рет қана болатын оқиға. Бәрекелді. Енді жаңа әскердегі романтика дегенді айтып өтті ғой, әр сала өзіндегі романтиканы айтып отыр. Осы әуе күштерінде қандай қызықтар бар? Әуе күштеріндегі романтикаға келгенде енді шынды айтқанда ұшақтарымен ұшып көкте жүрек сала ма, білмеймін, не қызық? Ондай жасайды ғой бұл кісілер парад кезінде. Сарбаздардың неше түрлі жаңа сапта тұрып жасаған қызықтарын көрдік. Анау автоматпен жүрек салғандарды да көріп жүрміз әлеуметтік желіде. Сіздер де қалай? Иә, енді ол нәрсе жалпы ұшқыштардың саласында бізде ұшқыш деген өте жоғары мамандықты көп дайындықтан өткен офицерлер ғой. Бізде ол қатардағы солдат немесе прапорщик немесе бір жаңадан келген адам ұшқыш болып жойғыш сондай қымбат тұратын техниканы алып ұшып кетпейді. Сондықтан да сол техниканың ұшып шығуына себеп қосушы болып өз үлесін қосудың өзі үлкен еңбек, үлкен мақтаныш былайша айтқанда. Өйткені сенің арқаңда сол техниканың ұшып шыққаны, сол жауынгерлік тапсырманы орындағаны сен үшін жүрегіңде бір үлкен мақтаныш бар. Жалпы енді әскер болғаннан кейін бәріміз де солдаттарды казармада тәрбиелеп бастаймыз. Бір соған казармаға байланысты бір қызық оқиғаны айтып өтейін, енді мереке ғой, күліп отырайық. Иә. Бір күні әскер бөлім командирі анау Серебрянск деген қалада мен командирдің орынбасары болдым. Маған айтты, екеуміз барып жүр, жас сарбаздар тексеріп келейік, не істеп жатыр екен. Сол жас сарбаздардың казармасына кірдік. Кірсек жас сарбаздардың казармасында қабырға газеті ілініп тұрады. Ол апта сайын, ай сайын жаңарып тұрады. Қарасақ бір әдемілеп тұрып, жаңағы Манарбек ағамыз сияқты бір патриоттық өлеңді жазып қойыпты. Сол редакторының тұсында Мұхтар Шаханов деп авторын жазып қойыпты. Содан командир оқыды, екеуміз оқып тұрмыз. Маған қарап айтады, әлі қандай керемет сөздері. Мұхтар Шаханов жазып қойып, сол жерде орыс жігіт болатын командир. Командиріне қарап, ал Шандронов, Мұхтар Шаханов деген кім ол десе,
сөйтсе Сандрон саптағы тұрған солдаттарға қарап айқайлап қалды. Шаханов, саптан шығыңыз деп. Ол сөйтсе сол газеттің редакторы Шаханов екенде ойлап қалды. Әріптесіңізді сұрай кетейік сіздер бір. Енді қызықты өмірде енді армия деген қызықты нәрсемен толы. Негізі әліпте қазір есіме түсіре алмаймын. Шын айтқанда қазір қандай оқиға болған. Олай нәрсе жақсы енді. Жаңа 45 секунд деген нәрсені айттық қой. Сіздер енді дереу ұшақ ұшу керек кезде қанша минутта дайындап үлгеруіңіз керек ұшақты? 30 минут. 30 минут. Жанармайы, басқасы барлығы бар. Дайын болып тұрады ғой бәрі. Аха. Ұшағымыз дайын болып тұрады. Әуелағымыз үнемі дайын болып тұру керек. Біздің бір әуелақты қыста дайындау керек, жазда дайындау керек, қандай болса да, қар болса да, мұз болса да біздің әуелағымыз дайын болу керек. Сондықтан оған арналып жеке құрам дайын болып отырады. Ол ұшақтың ұшамыз дегенде 45 секунд емес, ана жер 1 секунд ішінде ұшып шығады. Солай ма? Жақсы, бәрекелді. Әдемі әңгімемізді жарнамадан кейін жалғастырсақ, бізде қазір жарнама, ардақты ағайын арнамыздан алыстамаңыздар. Әскери теңізші болғанда сіздерге кішкене қызықтау бір айтып беремін. Өйткені менің өзімнің көршім военком болған. Сол военком болғасын, мен военкоматқа барған кезімде өзім Аралды қойғаннан кейін, Арал теңізінің жағасында өскеннен кейін, сен бала обязательно әскери теңіз күштерінде қызмет атқаруың керек деп маған келіп военкоматқа өтіп жатқан кезде сонда ұсыныс қойған. Сол ұсыныстарын мен ол кезде орындамау деген жоқ. Так точно дедім да теңіз флотына қарай кеттім. Әрі қарай әңгімемді студияға барғанда жалғастырып беремін. Иә, ардақты ағайын, әңгімемізді жалғастырамыз әрі қарай. Дәл қазір біздің студиямызға Қазақстан Республикасы Қарулы күштері әскери теңіз күштерінің мамандары келіп отыр. Айдаулет Ордабаев және Марат Өтепқалиев. Қош келдіңіздер ағалар студиямызға. Ассаламу алейкум, қош келдіңіздер. Мереке құтты болсын. Төрлетіңіздер. Әріптестеріңіздің енді қызықтарын, түрлі әскердегі барлығын естіп жатсыздар, дайындалып келген шығарсыздар, ол жағын енді сұраймыз қазір. Жаңа мына әскери әуе күштерінен сұрадық, ұшқыш бар ма деп. Бұл кісілер әдемілеп түсіндіріп берді, ұшқыш болмаса да бір ұшақты ұшыруға 14 адам еңбек ететін, оның барлығының еңбегі жаңа қазақ айтады ғой, саусақ бірікпей, ине ілікпей дейік, бірге болу керектігін. Сіздерде қалай енді? Сіздер үнемі теңізде жүрсіздер ме, әлде қалай болды? Біздер теңізде жүреміз, иә. Теңізде жүргенде мына кемеде барлық экипаждың несі бір дейді ғой, экипаж одна семья. Сол сияқты кемеде жүрген кезде барлық мына бөлінген әскери бөлімшелерге әр неге салада мамандар бар. Матрос болсын, ол старшина болсын, ол офицер болсын, каждый өзінің мамандары бар. Сол бойынша кеменің несі жүргізіледі. Бір шығып кеткенде теңізге қанша уақыт жүресіздер? Бір апта. Бір апта. Енді жаңа сарбаз шақыру мәселесін айтты ғой. Енді сарбаз шақыру, оның қазір келмеген сарбаздарға түрлі жаңағы біздің елде айыппұлдар бар, басқа бар, оның мәселесін әлі талқылай жатамыз. Енді сіздерге сарбаздар келеді ғой, жас сарбаздар. Ең бірінші қандай негіз бойынша іріктеп аласыздар? Жүзе білу керек пе, тағы қандай қасиеті бар? Енді жаңа әскери күштер айтып өтті, біздер енді қалай дегенмен әскердің ақ сүйегіміз ғой деп қалды. Енді сіздер қалай? Енді біздер айтсақ, бүткіл қарулы күштері бүткіл қарулы күштері ол, иә, ақ сүйегі бөлінбей ақ қояйық. Әуе күштеріне, құрлық әскеріне, тағы да басқа әскерлер, біз бәріміз бір отанды қорғап жатырмыз. Қабылдау кезінде мысалы мына жас жігіттерге қарамайды, сен жүзу білген, әскери теңіз күштеріне алатын кезде міндетті түрде жүзу білген дұрыс. Көбінде медициналық жағынан назар аударады, төзімді ма, төзімді емес пе, соған қатты қарайды. Моральдық, психологиялық, өзінің жай күйі қалай, соған назар аударады көбінде. Негізінен оқу жаттығу жұмыстары мынау Каспийде өтетін шығар, иә? Әлде біздің басқа теңізде де? Жоқ, біздің теңіз негізі Каспий теңізінде. Иә. Біздің негізгі күштеріміз, барлық кемелер болсын, барлығы ол біздің Ақтау қаласында. Иә. Барлық шақырылатын матростар болсын, барлық офицерлер болсын, көбінде негізінде барлық күштер сол жерде қызмет етеді. Кемелеріміз де сол жерде.
енді біз қабылдау туралы айтып қалдық қой жаңа, иә? Енді әр саланың өзінде қабылдауы бар. Сізге жақсы сарбаздар келді. Енді оқу-жаттығу жиын деп жатырмыз. Қанша уақытқа созылады? Енді келген баланы 2-3 күннен кейін теңізге алып кетпейсіздер ғой? Жоқ, бізде оқу орталығы бар. Оқу орталығы бар. Ақтау қаласында әскери бөліміне бағынысты бір бөлімше бар. Оқу орталығы деген. Міне сарбаз келді сіздерге. Сарбаз келді. Біріншіден сарбазды біліктілігін қарайды, тесттерді өткізеді. Содан кейін оған бір бағыт береді. Байланысшы болады ма? Немесе штурман болады ма, немесе механик болады ма, артиллерист болады ма, әркімнің қабілетіне қарай. Ол 2 ай, 2 ай, 3 ай өтеді, 2 ай, 3 айдың арасында кемеге де тәжірибеге жібереді. Содан кейін өзінің біліктілігіне қарап, әр әскер, кемеде әр бөліміне жіберіледі. Кемеде ұшқыштардағыдай бөлім-бөлімге бөлінеді. Бірінші бөлім жауынгерлік бөлім, екінші жауынгерлік бөлім, үшінші, төртінші, жетіншіге дейін кетеді. Сол матростар да соған қарай оқытылады. Біздің білікті мамандарымыз оқытады оларды. Оқытқаннан кейін тиісінше... Енді мына мәселе жақсы. Теңіздің бетінде жүрген қайықтар бар, әскери қайықтар. Анау теңіздің түбінде жүретіндер бар. Оның ода екеуінде қызмет ететін мамандардың қандай да бір айырмашылығы бола ма? Жауынгерлік бөлімдер бөлек болады. Мысалы, су астында жүретін кемелердің торпедалары болады. Ол еще реактормен жүреді. А біздің судың бетіне жүретін кемелердің олардың қару-жарақтары бөлек. Оны айтпай ақ қояды керек емес. Насчет матростар жөнінде айтсақ, мысалы бізге жаңа айтып отыр ғой келетіні. Өзіміздің оқу орталығымыз бар, сонда даярлаймыз. Мына келген матростар бәрі кемеде қызмет атқарғысы келеді. Но бір кішкене бір момент өткеннен кейін, теңізге бір шығып келгеннен кейін, толқынға түскеннен кейін, адамның мына вестибулярный аппарат дейді ғой. Біреуінікі мықты болады, біреуінікі слабыйлау болады. Сол кезде өте алмай қалады. Толқынға түсу деген қалай сондаға? Шторм ба кәдімгі? Шторм, шторм. 2-3-4 балық шторм болады, теңізге шыққанда. Сол кезде көрсетпей ақ қояйын. Енді айта беріңіз жақсы. Кемеге енді ана кинода көріп жүрген деген нәрсе ғой. Дәл сол кинодағыдай ғой. Иә, иә. Кинода қалай не болады? Толқындар болады. Теңіз болғаннан кейін үлкен толқындар болады. Біздің мына Каспий теңізінің толқыны қысқаша короткий дейді ғой. Вот сонда корабльді қатты былай шайқайды. Но оған төзетін біздің қазақтың жігіттері бар. Енді бір жастарды жаңа әскердегі романтика дегеннен шығады. Қандай да бір қызықты оқиға бар ма бастан өткен? Иә, жаңа сюжетте. Ағамыз көрсеткісі келмеген толқындардан бөлек. Иә, жаңа сюжетте айтып бастадыңыз ғой. Қазақстандық азаматтарына әскери теңіз күштері кішкене алыстан көрінеді, көбісі білмейді. Себебі бір облыс бір мекенде болғандықтан, теңіз бір жерде болғандықтан негізі алыс көрінеді. Әскери теңіз күштері деген кезде негізі кинолардан, былай телехикаялардан көрінетін шығар. Өте мынандай қызықты жағдайлар көп негізі. Теңізбен қатысты. Біздің Қазақстанда ондай үлкен кеме болмағандықтан, кішкентай шағын кеме болғандықтан үлкен ұзақтыққа кете алмаймыз біз. Айтып жатады ғой негізі. Әр портта теңізшінің бірнеше әйелі болу керек, немесе болмау керек деген сияқты. Ондай қызықты, негізі ондай, ол миф қой, миф. Ол миф. Үлгермейді, да? Ол үлгермейді, бізде ондай жоқ. Сағынып. Ол әзіл. Бір аптада қайтып келесіздер ғой енді? Біз бір аптада қайтып келеміз, ол әрине әзіл. Негізі әскери теңіз күштері шетелдіктермен көп қарым-қатынасады. Оқу-жаттығу бар көп. Содан кейін даярлықтар, курстар өте көп. Осы курстар тек қана жаңа оқу-жаттығу тек Каспийдің аймағында бола ма, әлде басқа теңізге де шығасыздар? Ашық мұхитқа шығасыздар ма мысалы? Басқа өңірлерге, басқа өкіметтерге жібереді. Көздеуші ретінде, бақылаушы ретінде жібереді бізді. Негізі басқа енді түрлер, әскери түрлерін білмеймін. Әскери теңіз күштерінде курсанттар негізі оқушыларды көптеген өкіметтерге жібереді. Бізде өзімізде енді ондай қатты дамымағандықтан, теңіз ондай үлкен болмағандықтан тәжірибе алу үшін мысалы Түркия, Ресей, Америка. Енді жаңағыдан бері біз әскерді насихаттап отырмыз десе де әскерде де енді мақұлмен емес ақылмен шешетін мәселелер бар ғой. Оның барлығын қазір біз жарнамаға кезек берейік, одан соң осы жерде талқылайық. Құрметті көрермен, алыстамаңыз. Әскерге баратын ұлыңыз болса бізді көріңіздер. Е, құрметті көрермен, жаңа айтып өттік енді адымдағанда нәлінің ізі қалатын керзетті киген әскерлер, оның ішінде сарбаздар, сардарлар туралы. Енді барлығыңызды шақырдық студияға, әкелдік. Барлығыңыздың қызықты оқиғаларыңызды, бағыт-бағдарларыңызды айқындап алдық.
Енді мына бір мәселеге өткіміз келіп тұр. Ереке, өзіңнен бастасам, өзің көріп жүрсің, тілшісің. Ағалар, өздеріңізге жауап берсеңіздер болатын. Әскердің насихат деген, идеология дейміз, идеология деген нәрсені көп айтуға құмармыз. Оның қазақшалап айтсақ, насихат дейміз. Расында. Мәселен, мынау американ киноларын көресіз, деректі фильмдерін көрсеңіз, Америка деген бір тұтас бір әлемді азат етуші, тұтас бір әлемді қауіптен алып қалушы мемлекет болып көрінеді. Көрсеңіз, Ресейдің киноларын көрсеңіз, полицейлер адамға жанашыр, тергеушілер ақиқаттың түбіне бара алатын, әскерилер деген анау көршілерді азат етуші, тағы да жан қажетін алушы, азаматтарын қарапайым адамдар алып шығушы болып көрінеді. Ал бізде кейде осы кино дейміз, басқа дейміз, көрсек кейде әзіл қалжыңға, әзіл оспақ, әжуа қылуға кетіп жатады. Насихат деген нәрсе ғой. Бізде қазір осы әскерді элита қылу үшін, әскерге барлық жастарымыз баруға құмар болу үшін не жетіспей жатыр? Ереке, өзіңнен бастасақ, ішінде басқасында жүрсің, талай азаматтармен қызмет қыласың, түсірілімге рұқсат сұрайсың өзің енді. Рахмет, мынау әскери өмірдің қызықтары деген тақырыптың өзі өте жақсы таңдалған деп ойлаймын. Себебі қызықтарды айту арқылы біз әскерге тартуымыз ғой біздің негізгі мақсатымыз. Бұл ой неден шығып тұр? Жаңағы жастарымыздың әскерден қашуынан, әскерге бармауынан. Шыны керек, қазір әскери комиссариаттардың жұмысын түсірсек, олар айтады, 10 адамның ішінен 8 әскерге жарамсыз, тең жартысы денсаулық. Сол 8-нің 4-еуі денсаулық болса, 4-еуі әскерден бас тартуы мүмкін, мен барғым келмейді деп. Ол бұл өте өзекті, бүгінгі таңның өзекті мәселесі. Оны мына отырған офицер мырзалардан сұрай алмаймыз, себебі бұлар әскерге келген адаммен жұмыс істейді. Ол мәселе келгенге дейін болып тұр. Яғни біз оны кімнен сұрау керекпіз? Жаңағы қоғамнан сұрау керекпіз. Осы жастар тәрбиелейтін институттардан, ол мектеп, балабақша, білім министрлігінен. Ол неден басталады? Мысалға алайықшы, бізге кезінде сабақ берген ұстаздарды алсақ, тең жартысы ер мұғалімдер болатын. Ол ер мұғалімдерге сабақты кім берді? Оларға Ұлы Отан соғысының ардагерлері берді. Сондықтан да ол кісілер жаңағы бізге сабақ берген ер мұғалімдер, бізге парыз дегенді түсіндіре білді. Біз әскерге қызық басақ та, солардың айтқан әңгімелерінен, солардың миымызға құйған тәрбиесінен біз әскерге барып, борышымызды өтеп келдік, бірақ әскери болу деген мақсатымыз болған жоқ ол кезде. Парыз. Мен әскерге дейін, әскерге бармағанға дейін мен өзімді біреуге қарыздар, біреуден бір ақша алғанда қарыздар болып жүреміз ғой, бір ыңғайсызданып, бір сондай ыңғайсыздық болды менде. Сондықтан қалай да болса амалын тауып әскерге барып келдім. Осы орайда бізге осындай тәрбиені берген бүгін бір ұстаздарымыздың бірі Алдан Нұрахметұлы зейнеттік жасқа шығып жатыр. Осы сәтті пайдаланып сол кісіні құттықтап өткім келеді. Әрқашанда тәрбиелеген шәкірттері бір-бірінен озып, ол кісінің күш қуаты сарқылмасын, әрқашанда еңбегі сіңе берсін. Міне осындай ер адамдарды біздің мектептерде көп болу керек. Балабақшада, мектепте. Балғой мырзаларын сұрағым келіп отыр, жақсы. Әскердің насихатына көңілдеріңіз тола ма? Жаңа мен айтып өткен мәселелер бар ғой, кино, фильм дейміз, ролигі бар, басқасы бар. Осы әскер деген дүниені енді өкінішті, таяқтың екі ұшы бар дейміз, қайғылы жағдай болса, опат болса, апат болса, үнемі сөгуге, басқаға дайын тұрады қоғам. Ал осы насихат жағынан не нәрсе көңілдеріңіз толады, не жетіспей жатыр бізде қазір? Жалпы қоғам мен әскерді бөлуге болмайды. Қоғам қандай болатын болса, әскер сондай болады. Біздің қазіргі таңда әскерге жастарымыз бармайды деп, біз жалпыға көп топырақ шашпауымыз керек. Әскерге баратын жаңа бауырым айтқандай, рас, насихаттың аздығы. Біздің қазіргі таңда көп насихаттың аздығы болғаннан кейін, мына заңдылықтардың кейбір кемшіліктері бар. Мына әскерге барам деп тұрған бала, әскери комиссариатқа келген кезде мен барам десе, әке-шешесі айтады, сен бармайсың дейді. Сол кезде қалып қояды жаңағыдай. Содан кейін жаңа заңдылықтарда көп қайшылықтар бар. Мысалы, басқа шетелге кетіп қалатын болса, ол бала әскерден босатылады, шақырылады. Содан көп мына шекаралас жатқан мемлекеттермен біздің Россияға кететін жаңағыдай, сол көп балаларымыз әскерден сол жаққа кетіп қалады. Сол ал енді бұл өзекті мәселені шешу үшін біз бесіктен дайындауымыз керек. Отан отбасынан болатын болса, балаға құлағына ана сүтімен беріп, соның жаңағыдай тәрбиелеп, өсіріп, отанымызды сүю махаббатын асырсақ, насихаттасақ, сол кезде бізге мына жастарымыз әскерге барады. Сол істі қолға алуымыз керек. Сіздерден сұрасам, иә, мысалы, бір кездері естеріңізде болса, мынау IT мамандары, иә, техника саласында білім алған азаматтар арнайы бір шақыртылды әскерге. Осындай білімді азаматтарды әскерде көбейту керек деген сияқты бір саясат жүрді. Қазір бар ма бұл саясат? Енді мына кезінде, Нартай, біздің алдыңғы буын ағаларымыз 3 жыл әскерде болған. Ол кезде матростар 3 жыл служба өтті, біздер 2 жыл болдық әскерде. Біздің кезде әскерге бармай қалу бұл жігіт адамға өте сын болатын. Өте ұят жағдай болады. Бармай қалу деген
жаңа қыздар деп айтып отыр ғой, ол әскерге барып келген жігіттің орнысы басқаша болып тұратын. Әскерге мыңнан біреу бармайтын, қазіргідей емес. Ол енді қазір жаңа өзің романтика деп айтып қалдың әскердегі. Әскерде мысалы ақындар да бар. Ол жерде небір шешен жігіттер де бар, бәрі бар әскерде. Иә, мынау менің бір әскерде жолдас жігітім болды. Наршаға шағанып деген ақынды білесіз ғой. Иә. Сол жігіт әскерде бірге болдық екеміз. Казгудың 4-ші курсына әскерге келді. Сонда жаңа Нарша біздің жаңа жігіттер қыздарға хат жазамыз, 2 жылдық қой енді хат жазып жатамыз, қыздардан хат келеді. 5-6 жігіт жабылып бір қызға жауап бере алмадық. Қыздың жауап бере алмай қалдық. Қыздың жазған несіне. Сөйтсе қыз жаңа қыз айтыпты, 2 жыл әскерде жүресіңдер, уақыттарың бекер өтіп жатыр. Бұл қалай деп. Сонда жаңа Наршаның жазған өлеңі 6 параққа бір шумақ өлеңмен жауап берді Нарша. Солдат болып жүрміз елдің біз, тыныштығын күзетіп, өтінде желдің тұрмыз біз, табанымыздан сіз өтіп, ішінде аяз ызғардың сан сындардай біз өттік, сіздер де адал қыздардың махаббатын күзеттік деп жауап жазды. Екі шумақпен жауап берді. Жақсы, бір шумақ. Сізден жаңа жақсы ой айтып қалдыңыз, иә? Мына 2 жыл әскери қызметте, сіздерде 3 жыл болды теңіз күштерінде, қазір енді 1 жылдық әскер. Одан кейін 40 күндік әскер бар. Одан кейін анау әзіл әжуаға айналып кетті, ертең 5-10 жылдан кейін түске дейінгі, түстен кейінгі әскер дейтін шығатын шығар деп тағы айтып қалды. Енді бұған көзқарастарыңыз қалай? Құрметті біздің осы әскердің элитасы болып жүрген азаматтар, полковниктер, майорлар, өзіңіз баршаңыз отырсыздар ғой. Қалай ойлайсыздар аға? Барлығы бұл біздің еліміздің қаржысына кеп тірелді осында. Бір қай жауынгерді біз қазір 1.5 жыл кемінде тәрбиелегіміз келеді. 2 жыл, мағымсы 5 жыл болсын тәрбиелегіміз. Өмір бақи тәрбиеленіп келемін мен. 25 жыл болды әскердемін. Полковнигіңе, атағыңа, біліміңе қаралмай әскер. Сапта, жарғыда қалай қағидат жазылған, соны жатқа білуің керексің, бұзбай, тық тұрып, нақ орындауың керексің. Сол үшін 1 жыл деген өте аздық қылады. Жауынгердің қазіргі қабілетін түсініп, мораль. Одан кейін барып оның негізгі әскери істі қалай меңгеру керек. Мамандықты, сосын запасқа шығару бізде. Оны енді жалпы экономикалық саладан, басқа салалардан қарайтын негізі біз 1.5 жылға кемі көтеріп отырмыз. 2 жылға болса деп отырмыз. А 1.5 жыл қазір құрғанда біз әскерді жас буынды, ұрпағымызды бір запасқа әскери салаға кіргізіп, әскер мектебінен соны шығарып. Енді жаңағы сөздеріңіздің біздің қарсылас адамдар бар ғой. Әскерде кімдер? Әскерде еркектер мектебі, ерлер мектебі. Ал ауылда қалатын қыздар сол сыны дұрыс емес бүгінгі. Содан кейін жаңағы жігіттердің де сапасының талабы дұрыс болмаған соң деген сияқты ғой. Қалай қалай дейсіз? Ертең күнгі мерекенің өзіне қазіргі біздің Қазақстан қыздарының құттықтауы қалай болып жатыр қазір? Қалай болып жатыр? Мен романтика деген. Әскердегі мен жүрім әскердегі. Ал менің қорғап жүрген қара көздерімнің атынан бір есемес құттықтау. Полковник мырза, біздің ел қорғаны ағама, құрдасыма, құрбыма деген қыздардан бір әлі ақпарат хабар түскен жоқ. Яғни әскердегі өзінің қорғанына, өзінің ел қорғаушысына деген біздің қазақ қыздарының ойы қайда кетіп бара жатыр? Мира, осыған жауап бер. Түсіндік аға, жалпы сарбаздың әскердің абыройы десе де әйелдің рахметімен өлшенбейді. Бір нәрсе сұрағым келіп тұр аға, жаңа шақыру туралы айттыңыз ғой. Мына нәрсе бар. Мынау әскерге сарбаздар келмей жүргеннен кейін, жастар келмегеннен кейін біздің жаңа заңнамада да қатаң-қатаң тәртіптер енгізілді. Мінекей қараңыз. Әскери шақырту қағазын елемей медициналық комиссияға келмеген жігіттерге 1000 айлық есептік көрсеткіш көлемінде яки 2.5 миллион теңге айыппұл салынады деді. Одан кейін жаңағы шетелге шыға алмайсың, басқа жерден шығып тұрады, басқа-басқа. Ал енді жаңа айттыңыз ғой, 8 адам келеді, оның 4-теуі өтірік ауырады, 4-теуі енді шынымен ауырып бара алмайды деп 10 адамның. Сол өтірік ауырып өзіне әдейі анықтама жасағандарға 3000 айлық есептік көрсеткіш көлемінде немесе 6 миллион теңге айыппұл салынады, немесе 3 жылға дейін абақтыға қамалу мүмкін деді. Осындай тәртіп шығаруға мәжбүр болдық. Бұдан кейін әскерге келушілердің саны артты ма? Жалпы біздің әскеріміз жылдық штаттық көлемде шақырылып жатыр. Бірақ дегенмен көктемгі күзгі шақырылым кезінде өзінің ерекшеліктері бар. Ал енді жаңағы айтып кеткеніміз бұл заңдылық, мына жаңағы сіз айтып отырған. Мысалы әскерге шақырылушы әскерге комиссариатқа келіп, одан кейін жаңағы команданы толықтырып жатқанға дейінгі келген шаруасында бұл айыппұлдың бәрін алып тастайды. Ол бірақ енді кетем деп тұрған кезде, мына команданы құрған кезде менің кредитім бар. Мен отбасым жаңағыдай дұрыс жұмысым бар, мен жұмысқа кірдім.
бұл жұмысқа әдейлеп кірдім жаңағыдай. Енді мен бұл жұмыстан кететін болсам, мен бұл жұмыстан жаңағыдай кейін әскерден келгеннен кейін қайтадан айырылып қаламын деген не бар. Бұл енді бұл қарағасаңыз жаңағыдай көптеген бір ғана бір шешім емес бұл сұрақтың шешімі. Ал жаңағы дұрыс айтты полковник мырза, біз бір жылдың ішінде жаңағыдай әскерге шақыру жете ма, бір жарым жыл ма, немесе өмір бойы ма тәрбие ма деп. Негізгі мақсат біздің әскерге шақырушыларды. Біз егер де басқа да мемлекеттер бізге қарсы соғыс ашатын болса, бұл мобилизационный ресурс дейді, жинақтау ресурсы. Сол үшін біз әскерге бұл жастарды шақырып, осылай үйретеміз. Ал енді мен бір ауыз айта кетейін, мына біздің жастарымыз ұлттық ұланның күнделікті осы мына ерлікте өздерін еңбек көрсетіп жүр. Кеше көріп отырсыздар, жатақхана өртенген кезде жаңағыдай 6-3 этаждан секірген кезде сол сарбаздарымыз барып құтқарып, басқадай жаңағыдай ерліктер. Ал енді соның барлығын енді бүгінгі таңда біз енді мына жұмылға көтерген жүк жеңілдемекші, бәріміз бірдей жан жақты алып мына насихаттап теледидардан, одан кейін қалса мына журнал газеттерден, басқа жан жақтан мектептен соның бәрін үйретсек, талап қойсақ, сол кезде біздің әскерге баратын жастарымыз көтеріледі, ол тағы да көбейеді деген сияқты менің сенімім бар. Жалпы ағамыз ұлттық ұлан әскерлерінде қызмет етеді ғой. Ұлттық ұлан әскерлері өзгелермен салыстырғанда идеология жұмысын жолға қойған. Мысалы, жауынгер ерлік көрсетті, біреуді құтқарды, олар сол күні жаңалықтан шығарып, шынымен ерлік жасаса, ерлігі лайықты болса, оған тиісті медалін береді. Мейлің ол айбын болсын, халық қаһарманына дейін алып береді. Ал басқа әскертектерінде бұл жағы сәл кемшіндеу. Өйткені, мысалға, бір бағдарлама түсіру үшін қаншама хат жазылады, оны күту, оны уақытын алады. Бір гранатаны жару үшін рұқсат алмай қойдық, шыны керек. Бір гранатаның оның есебі бар ғой, ереке. Иә, жоқ, есебі бар, бірақ ол идеологиялық жұмыс үшін ол граната емес, шығын емес ол, аяқ қалатын жағдай емес. Ереке, жақсы, мынау тікелей эфир ғой, енді жақсы. Ұланды айтып отырсың, мінекей құрылғы әскері отыр, әскери әуе күштері, әскери теңіз күштері. Қайсының баспасөз қызметі сіздерге дұрыс жауап бермей жүрген? Бұл жерде ол адамға байланысты ғой, уақыт келген сайын адамдар ауысып отырады, оны түсіну керек. Жақсы, енді сіздер бағдарламамыздың соңына да таяп қалдық. Бізді көріп отырған жас жігіттер осы әскерге келу үшін қалай шақырар едіңіздер, не айтар едіңіздер? Не деп айтуыңыз керек жалпы? Әскерге шақырар бұрын негізі екі таңдау бар. Әскерге шақыру немесе офицер болу, дұрыс па? Оның оқу орындары бар. Біріншіден оларға оқу орындарды айтатын едім. Оқу орындарының алдында әскери мектептер туралы айтатын едім. Біз негізі көбінде мектептерге барып насихат жасаймыз. Айтамыз, қандай оқу орындар бар, шетелде бар, жаңағы IT специалист дегеніңіздей, қазіргі таңда ол өте дамыған. Бір сала, сондықтан ол жағында айтамыз, ол мәселені әскерлікте талқылап жатыр, көбейтіп жатыр, үлкейтіп жатыр, дамытып жатыр. Сол сияқты қазіргі таңда жастарға, жастар нені түсінеді, сол тілде түсіндіріп, солай шақыру керек деп ойлаймын. Бәрекелді. Бәрекелді. Енді жаңа айтып қалдық қой, мынау айыппұлдар туралы айттық, айтыпты 6 миллионға дейін айыппұл салады келмеген жас сарбазға, жаңа жастарға, енді сарбаз болып дейміз. Осы тұрғыда тағы бір нәрсені ескеру керек. Қазақтың керемет сөзі бар ғой, ақылды адам елді ақылмен басқарады, ақылсыз адам елді тақыммен басқарады дейді. Сондықтан таяқтай бергеннен гөрі тағы бір дүниелер енгізу керек шығар. Қошан аға, енді өзіңіз журналист, сіз елдің арасында жүрсіз, бұл кісілер әскердің көзімен қарайды елге. Енді жаңа жұмыс деген нәрсе айтып қалды, расында несием бар, қызметім бар, ертең бір жыл, екі жыл қызмет етіп келгенде жұмыссыз қалам ғой деген сияқты. Қалай ойлайсыз, мүмкін осы әскерге барамын деп ұмтылған, десе де мынау қызметі қауырт жастарға әскерден келгеннен кейін қызметін сол қалыпта қалатындай бір кепілдік беру керек па? Тағы не істесек болады енді аға? Енді жаңа айтып әлеуметтік қысылтаяң болып тұр ғой екі ортада. Енді екі ортада солай болып тұр, бірақ дегенмен мынау қай отан қорғау деген біздің кешегі мынау біз бала кезімізде батырлар жөнінде көп оқыдық. Қабанбай, Бөгенбай, Наурызбайлар туралы үлкен батырлар жөнінде кітаптар болатын, соларды көп оқыдық. Содан кейін біздің батыр жаңағы ел қорғауға деген, әскерге деген сезіміміз ертерек оянды да әскерге бардық. Енді қазіргі жастарға бұл енді қай жағынан алсақ та ол мәселе жаңағы кредитте, болмаса басқа та қарызда, ол да емес мәселе. Мәселе ол өзің менің парызым деп білу керек. Әрбір азамат отан қорғау менің парызым. Азаматтық жігіттік парызым деп білу керек. Мәселе қарызда емес, мәселе парызда дейсіз ғой. Ол айта берсе сылтау көп. Ана кредит ол сылтау емес. Ода жігіттік рух, жігіттік бойында сезім, ұлтқа деген сүйіспеншілік болу керек, сол кезде бәрі дұрыс болады. Бәрекелді. Айтқандарыңыз енді жастардың құлағына алтын сырға дейміз,
ертеңгі мереке баршамызға құтты болсын. Әскери азаматтар, сарбаздар, сардарлар құтты болсын. Сіздер аман болыңыздар. Елдің шебі шегенделі болсын. Сіздердің арқаларыңызда еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Әке, құттықтауды ертең көп алыңыз, е. Қыздардан да, азаматтардан, азаматшалардан да дейміз. Енді қазақ айтады, табақ тамағымен жарасты, батыр жарағымен жарасты дейді. Енді еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Батырларымыз осы өздеріңіздей жайынап жүре берсін. Біз сіздерге қарап әскерге баруға, жастарымыз әскерге баруға құлшына берсін дейміз. Келесі эфирде қайта жолыққанша көрермен. Тәуелсіздігіміз бен тыныштығымызды күзеткен ер азаматтар, тағы да мерекелеріңізбен құттықтауға рұқсат етіңіздер. Ата-аналарымыз аман, балаларымыз бақытты, шаңырағымыздан шаттық кетпесін.